Коммуналдық төлемді кешіктіре берсең, артығымен төлеуге тура келеді. Грузияда қарызды уақытылы бермейтіндерге қатысты осындай шара қолданыла бастады. Яғни жергілікті тұрғындар коммуналдық төлемді 12 ай ішінде 3 рет кешіктірсе, қосымша 1 абоненттік төлем көлемінде депозит салуға міндетті. Грузия көрші елдермен салыстырғанда әлдеқайда арзан электр қуатын өндіреді, бірақ тұтынушыларға ол жоғары бағада жеткізіледі. Осының салдарынан коммуналдық төлемді кешіктіретіндер көбейген. Әсіресе Жужуна Спарсиашвили сияқты зейнеткерлерге тіптен қиын. Зейнетақым бар болғаны 75 ақш доллар көлемінде, ал коммуналдық төлем 15-20 долларды құрайды. Әрине, мен үшін бұл қымбат, өйткені ақшамның басым бөлігіне дәрі-дәрмек аламын. Арасында балам көмектесіп тұрады, бірақ оның да жалақысы төмен. Энергетика және сумен қамтамасыз ету бойынша ұлттық комиссия коммуналдық төлемді кешіктіретіндерге қатысты қатаң шара қабылдады. Яғни жыл көлемінде 3 рет уақытылы төленбесе абонент депозит ашуға мәжбүр болады. Бұл шара коммуналдық төлемді кешіктіргендерге және энергияны заңсыз қолданатындарға қатысты қолданылады. Әсіресе электр қуатын ұрлайтындар бар. Бұл талаптың шыққанына біраз болды, бірақ тұтынушылардың көбі одан бейхабар екен. Сарапшылар болса, Грузия тұрғындар үшін коммуналдық қарызды уақытылы қайтару қиын екенін айтады. Өйткені елде кедейшілік деңгейі өсіп келеді. Біріккен ұлттар ұйымы балалар қорының мәліметінше бұл көрсеткіш 2015 жылы халықтың 2% құраса, қазір 5%-ға жеткен. Оған себеп ұлттық валютаның әлсіреуі, жанар жағармайдың қымбаттауы және азық-түлік бағасының өсуі дейді мамандар. Табиғат Нұрболат, Татьяна Джанибекашвили, Хабар 24, Грузия.